Өткен аптада Батыс Қазақстан облысының аумағында бірнеше мәрте мал ұрлығымен айналысқан үш азамат ұсталды. Криминалдық полиция басқармасының бастығы таратқан ақпаратқа сүйенер болсақ, айыптылардың 2019-2020 жылдары тіркелген қылмыстарға да қатысы болуы мүмкін. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. 13 наурызда Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасы, Қаратөбе ауданының полиция бөлімі және Тайпақ полиция бөлімі қызметкерлерімен ұзақ мерзімде жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралары нәтижесінде сол аумақта мал ұрлығын жасаған үшін облыстың үш азаматы ұсталды. Қазіргі таңда олар қамауға алынып, тағы да ашылмаған мал ұрлығы фактілеріне қатысы бар жоғы тексерілуде. Бұл енді қылмыстық топ болғасын, бағанағы ұзақ мерзім жедел бағанағы іздестіру шаралары жүргізілді. Ол істер қазіргі кезде дәлелденген кезде ол істер ашылып бірге сотқа жіберіледі. Бұлар ұйымдасқан қылмыстық топ ретінде ұрлық жасағаны болуы да ықтимал. Өйткені барымташылар өздерінің жұмысқа әрекеттерін көрші облыстармен шекаралас аудандарда жүзеге асырып келген. Осы орайда мал ұрлығына қатысы бар айыптылардың көршілес Атырау облысы Индер ауданымен шекаралас елді мекендерде болған қылмыстарға қаншалықты қатысы бары тексерілуде. Мал ұрлығы мәселесі өзекті мәселе екенін білесіздер қазіргі уақытта. Сол себепті мынау жергілікті мәслихаттың тарапынан шешілетін мәселелер бұл, яғни мал бағуды ауыл шаруашылығы шаруа қожалықтарыменен жаңағыдай мал бағуды ережесі бекітіледі. Сол себепті бұл мәселелер күнделікті жергілікті атқарушы органдармен қарастырылып жатыр. Жыл басынан бері қараусыз жүрген төрттіліктің жол бойына шығып кетуі салдарынан 8 жол көлік оқиғасы тіркелген болса, олардың біреуінде 2 жастағы ер адам бақилық болды. 2020 жылы бұрын жасалған барлығы 110 мал ұрлығы қылмыс ашылыпты. Олардың 46-сы өткен жылдарда жасалған қылмыс саналады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.